Сәлем, достар! Сәлем, достар! Бүгін біз Ерсұлтан екеуіміз мынадай керемет сұлу кішкентай ханшайымға арнап зәулім сарай тұрғызамыз. Ал ол зәулім сарайды тұрғызатын Ерсұлтан. Және де менің әкем Мирам. Ал ханшайымның жанында қаншама достары қарап тұр. Мәссаған, ханшайымның сарайы қандай болады екен? Иә, мен де көргім келіп тұр, мен де ханшайымның сарайын көрсем бола ма? Ерсұлтан, айтпақшы, сендер бала бақшада алтын қызды атап өттіңдер ғой, иә? Иә. Сол кезде қандай ханшайым болды сендерде? Тура. Ханшайымыз болды. Бүгінгі біздің ханшайымызға ұқсайтын алтын қыздың ханшайымы болды, иә? Иә. Ал сендер ол ханшайымға не істедіңдер? Біз оған ән айттық, тақпақ айттық. Сөйтіп барлық өз өнерлерді көрсеттіңдер, иә? Ал енді бүгінгі біздің мынандай кішкентай ханшайымға екеуміз де өз өнерімізді көрсетейік. Ол үшін сен қазір осы ханшайымға бір шол тақпақ айтып берші мүмкін. Сен білесің ғой, алтын көз әсем. Айнала қараймын көзім талғанша, жақын қалды жер тоқсан, жаппы қайда тұрғанша. Ой, рахмет, Ерсұлтан, сенің тақпағың керемет екен. Ал енді екеуміздің ең басты өнеріміз ол не? Ол біздің жасайтын арнайы сарайымыз, иә, зәулім сарай саламыз. Иә, зәулім сарайдың басты құрылысшысы екеуміз боламыз. Жоқ, мен боламын. Жақсы, зәулім сарайдың қандай болатынын білесің бе сен? Білмеймін. Ендеше, иә. Әнекейс. Күзетшінің қабырғасын тұрғызыңдар бол. Арықтан хан бұйрық беріп жатыр, тезірек жасаңдар. Жоқ, мен ол жақтан білемін ба. Біз екеуміз құрылысшымыз ғой. Жоқ, әке, мен оған айтқанмын. Сол айт деп, бағана сіз сөйлесіп жатқан едім. Сен де құлағына сыбырлап қойған. Иә. Мәссаған, ендеше мен ханның тез бұйрығын орындайық деп жылдамдатып жасап жатсам, ал сен болсаң ханға айтып қойыпсың. Онда былай істейік, қазір мен тез көрсетемін. Онда мынаны былай қоямыз, тұра тұр. Онда былай қоямыз, мына жерін аша қой. Бір бөлшегі тұра берсін. Енді бүйтіп қабырғаларын көтере береміз онда бүйтіп. Та-та-та-та. Кәнекей, күзетшінің тұғыры осы жері болсын. Ол деген былай пирамида сияқты болады, білесің бе, Сұлтан? Бір қабырға, екі қабырға, үш қабырға. Сондықтан төменгі жағын сарыдан қойып тұрса айтасың. Сарыдан бастаймыз. Бұл табаны болады сарайдың, иә? Сарайдың табанынан бастаймыз. Әке, мен айттым ғой, мен жасайм. Тағы да біреу, бізге мына шөлді де қолданайық. Жоқ-жоқ болып келгеніміз. Ал дұрыс болса, енді мына жерден тағы бір былай бір қатар жіберейік. Міне біреу. Осылай қойып қойсам болады. Жоқ, бізде бар ғой, міне төрт бұрышты, міне біреу бар. Сондықтан иә, бұл керек емес бізге. Жақсы, ендеше мен мына қабатын жасайын. Қазір мына жерге бір тас кірпіш керек. Бізде мына жерге бір тас кірпіш керек, табан тайып кетпес үшін. Сондай ақ бізге мына жерге бір тас кірпіш керек екен. Сосын былай біреу, былай бір тас кірпіш. Міне, мен сарайым дайын. Мен қабырғасын көтере берем. Ойлап отырмын, қалай жасасам болады. Мен бірінші боламын. Мен бәрібір бірінші боламын. Әке, мен жаспын. Мен бірінші боламын бәрібір. Ойнамаймын бұл. Әке, бұл ойнамаймын сізбен. Ал мен ойнаймын. Әне, ойнамаймын. Ал мен ойнаймын бәрібір. Келмесің бе, мен де қалдым. Ренжімейсің сен. Сен үлкен жігітсің ғой. Үлкен жігіттер ренжімейді. Мен бәрібір ренжімін жоқ. Үлкен жігіттер ренжімей ойнайды. Бұл менің сарайымның. Мен бұл жерде, міне, әкте қарамыз. Бұл жерде, міне, қоян қара отырады мына жерден. Сен біздің жаңағы биік күзетші тұғырын бұзып тастадың ба не? Иә. Оны неге бұзып тастадың? Көп бөлшектен. Енді ханшайымды кім күзетеді қазір? Бұл жерде арнайы күзетшілер тұрады міне. Екі жақта. Онда күзетшілер ұнамайды маған. Ұнамаса, онда мен бөлшектерді де беремін. Ерсұлтан, бізге жылдамдату керек, өйткені
біздің достарымыз күтіп отыр. Сондықтан барлық бөлшектерді беру күніне тура келеді. Ал мен болсам қараш қандай ханшайымның сарайын құрастырып қалдым. Мына жерде ханшайымның сарайы әп-әдемі болайын деп тұр. Әке болды ма? Күзетшін? Жоқ, болған жоқ. Мынаның жанында екінші нелер қайда мынандай? Иә, олардың араларында тесік болу керек, иә? Ол садақ атқан кезде қорғайтын, көздейтін мынандай тесіктері болу керек, сондықтан бір-бірден былай жатырасың. Арасында бір-бір тесік қалдырасың. Аха. Енді мына жерге жоқ, Ерсұлтан, қате. Мына жерге біреу қойсың оны. Енді үстілерден тағы екі екеуден қойып шық, сол кезде үшін тоғыз дайын болады. Әлі сол біреу ақ қана ма? Ол бетін жауып қалу күзетшінің. Бет ашық болу керек. Ол қайтып көреді бетін жауып тастасаң. Ал қарашы міне, біздің күз ханшайымыздың сарайы қандай әдемі болды, иә? Міне, ертегідегідей. Көп кішкентай сүйкімді болды. Жоқ, әке, көрінбеу керек, өйткені садақ атқан кезде осы тиіп қалады ғой бетін. Оның жанында тесіктері болу керек қой, ол көтеріп қарап тұратын. Ал міне сарайдың алдыңғы мен бүйтіп баспалдағын қоямын. Бүйтіп мынандай кішкентай баспалдақ болады оның алдында. Міне әке, міне тұр. Мінекей достар, осындай кішкентай ханшайымның сарайы да дайын болды. Ал біздің мына күзетшінің тұғыры сәл өзгешелеу болып кетті, сондықтан мен қазір түзеп жіберейін. Мына қатарын алып тастаймыз, және де мына қатарын алып тастаймыз. Ал мына қатарын осылай қойып қоямыз. Осымен біздің бүгінгі кішкентай ғана құрастырған ойынымыз, және де үйшігіміз дайын болды. Достар, сендерге біздің құрастырған ойынымыз ұнады ма? Егер ұнаса, сендер де өздерің пікірлеріңді біздің арнайы әлеуметтік желідегі каналдарымызға жазып қалдыра аласыңдар. Ал бүгінгі біз өздеріңмен қоштасамыз. Келесі қауышқанша сау болыңдар. Сау.